Сәлеметсіңдер ме, құрметті 3-ші Ә сынып оқушылары. Бүгін бізде әдебиетті оқу сабағы. Ендеше күндеріңе сәттілік тілей отырып, бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Балалар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жас уақытта көңіл гүл. Тақырып бойынша берілген мәтін Абай Құнанбаевтың ғылымға көңіл бөлсеңіз өлеңі. Сабақтың мақсаты сөйлеу барысында мақал-мәтелдерді, нақыл сөздерді, вербалды емес тілдік құралдарды қолдану. Бүгінгі сабақтың барысында суреттерге қарап, нақыл сөздерді жалғастыруды меңгереміз. Сөйлеу барысында нақыл сөздерді қолдануды үйренеміз. Бүгінгі сабағымыздың мақсатымен танысып болсақ, тізбек әдісі арқылы төмендегі мақалдарды сурет бойынша жалғастырайық. Жарайсыңдар балалар. Олай болса, дұрыс жауабымен тексеріп көрейік. Талапсыз бала, қанатсыз құс. Талапты бала, талпынған құстай. Барлығыңызда осылай шықты деген ойдамын. Ендеше, ребус арқылы жасырылған сөзді тауып, сабағымызды әрі қарай жалғастырайық. Ол үшін экранда тұрған суреттерді атайық. Жауабын анықтайық. Суретте нанның, қылыштың, сумкенің суреті және дауыссыз з әрпі көрсетілген. Сол кезде ребустың жауабы нақыл сөз болады. Жарайсыңдар балалар. Балалар, нақыл сөздің не екенін білеміз бе? Нақыл сөз күрделі мәселелерді терең ете дәл жеткізетін ой шалымы. Кең, қысқа, қайырымды шешен сөз. Нақыл сөзді көбінесе ақыл айту, өнеге айту үшін қолданады. Өзінің өлеңдерінде нақыл сөзді көбірек әрі ерекше етіп, түсінікті, астарлы етіп жеткізген ұлы ақындардың бірі Абай Құнанбаев. Абай Құнанбаев 1845 жылы Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданының Шығыс тауында дүниеге келді. Абай ақын, ағартушы, қазақ әдебиетінің негізін салушы. Оның балаларға арналған ғылым таппай мақтанба, жазғытұры, күз, ғылымға көңіл бөлсеңіз сынды өлеңдері бар. Абай Құнанбаевтың ғылымға көңіл бөлсеңіз атты тақырыпқа қатысты өлеңін кел тыңдайық әдісі арқылы мұқият тыңдайық. Өлең не туралы айтылған ойланайық. Ғылымға көңіл бөлсеңіз. Болмасаң да ұқсап бақ. Бір ғалымды көрсеңіз, ондай болмақ қайда деп айтпа ғылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз. Дүниеде өзі, малда өзі, ғылымға көңіл бөлсеңіз. Өзің үшін үйренсең, жамандықтан жиренсең, ашыларсың жылма-жыл. Біреу үшін үйренсең, біреу білмес, сен білсең, білгеніңнің бәрі тұл. Сөзіне қарай кісіні ал, кісіге қарап сөз алма. Тез үйреніп, тез жойма, жас уақытта көңіл гүл. Ақын, оқу, білім, ғылым туралы айтуда. Жас уақытта мүмкіндік бар кезде барлығына үлгеріп қалыңыздар деп айтуда. Олай болса, ақын өзінің өлеңдерінде ғылым мен білім туралы нақыл сөздермен тағы қалай өрнектегенін білейік. Ол үшін кинометафора әдісі арқылы ғылым таппай мақтанба атты бейнероликті тамашалап алайық. Абай шығармашылығы қазақ әдебиетінің, әлем әдебиетінің, адамзат қоғамының өшпес, ескірмес асыл қазынасы. Ол өз шығармаларында жастарды өнер білімге, адал еңбек етуге, халыққа пайда келтіруге үндейді. Ғылым таппай мақтан бөлеңінде ғылымның қоғам мен адам өміріндегі мәнін дүние дөзі, мал дөзі дей отырып, оған жетудің жолдарын ұсынады. Абай адамның адамшылығын өсіріп, ғылымын арттыруға себеп болатын 5 жақсы нәрсе талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым деп атап көрсетеді. Ал адамның ғылымын арттырмай нағыз адам болып қалыптасуына кесел болатын өсек айтудан,
өтірік айтудан, мақтаншақтықтан, еріншектіктен, мал дүниесін орынсыз шашатын ысырапшылдықтан сақтандырады. Абай, біреу білмей сен білсең, білгеніңнің бәр тұл деп, ғылымға жетудегі мақсат алған білімді өзіңе ғана сіңіру емес, сол үйренгеніңді басқаға да үйретіп, өзіңе ғылым білімі тең келетін адам санын көбейтіп, білімді, мәдениетті орта қалыптастыру керектігі туралы ой тастайды. Абай көптеген шығармаларында ғылымның мәнін ашып көрсетеді, яғни ғылымсыз дүние жоқтығын, ғылымның дүние дөзі, мал дөзі екендігін баса айта отырып, оған жетудің жолдарын да ұсынады. Ғылымға жетудің бір жолы талап, еңбек екендігін, еждихатсыз, михнатсыз, табылмас ғылым сарасы, немесе пайда ойлама, ар ойла, талап қыл артық білуге деп баса айта отырып, мақсатқа бағытталған еңбектің ғана жеміс беретінін айқындай түседі. Ғылымға жетудегі мақсат алған білімді өзіңе ғана жарату емес, сол үйренгеніңді басқаға да үйрету, яғни Абай сөзімен айтқанда, біреу білмей сен білсең, білгеніңнің бәрі тұл, немесе өзің үшін еңбек қылсаң, өз үшін оттаған хайуанның бірі боласың деп, өнер білімді үйренудің қоғамдық мәнін ашып, оны келешек ұрпақ мүддесі тұрғысынан түсіндіреді. Ғылымда ақиқат мақсатпен білмек үшін үйренбек керектігін баса айтады. Абай ғылым таппай мақтан өлеңінде ақын ғылым жолында да адамшылықтың жетекші екендігін аңғартады. Абай оқу білім, өнер үйрену, өмір атты құрылыста кетігін тауып қаланудың бірден бір жолы деп біледі. Абай өнер түрлерінің ішінде сөз өнерін ерекше қастерлейді. Өлеңге қойылатын биік талап пен талғамды өлең сөздің патшасы сөз сарасы дей отырып, өлеңнің қиыннан қисқан үздік өнер екенін саралап көрсетеді. Қазаққа өлең деген бір қадірсіз деп, сол замандағы өнерді мал табудың амалына айналдырған топты сынайды. Өмірдегі қызығың бәр өлеңмен, ойлансаңша бос қақпа елең-селең деп, ән құдіретін асқақтатады. Мақсатым тіл ұстартып өнер шашпақ, наданның көзін қойып көңілін ашпақ деген ақын өнер білім туралы терең таным мен тың ой түсінік қалыптастырады, үлгілі өрнек қалдырды. Керемет, иә балалар. Бейнероликтен көрген дүниелерімізді ұмытпай, есімізде сақтап жүрейік. Ендеше балалар, кейс-стади әдісі арқылы кітапта берілген жағдаятты шешейік. Ол үшін сіздерге дескриптор дайындадым. Жағдаятты оқып, берілген сұрақтарға мәтін бойынша жауап берейік. Алдымен оқып алайық. Бүгін Сәуле тағы да өлеңді жаттамай келді. Не істеу керек? Мұғалім басқа балалардан сұрағанша, өлеңнің бір шумағын ғана жаттап үлгерді-ау әйтеуір. Сәуле өзінің тапқырлығына мәз болды. Бұл жолы да екілік алудан аман қалды. Сәуленің іс-әрекетіне өз көзқарасыңды білдір. Абай ата Сәулеге не дер еді? Өлеңді пайдаланып жауап бер. Дұрыс айтасыңдар балалар. Абай ата Сәулеге сабаққа тыңғылықты дайындалып жүр. Барлығын өзің үшін оқы деп айтар еді. Жарайсыздар балалар. Сәулеге айтқан ақылымызды өзіміз де күнделікті қолданып жүрейік. Ендеше 3 шапалақ әдісі арқылы өзімізге қол соғайық. Жарайсыздар. Балалар, бүгінгі сабақтан қорытындылау мақсатында сіздерге қалыптастырушы бағалау тапсырмасын дайындадым. Олай болса, берілген сұрақтарды дәптерге жазып, жауап берейік. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Бүгінгі өткен сабағымыздың өмірлеріңе тиер пайдасы мол болсын. Сау болыңыздар, күндеріңіз сәтті өтсін.